Сәлем, әлем! Сіздермен бірге Ойын Майнкрафт каналы. Бүгін біз Одиночество ойынын ойнаймыз да, и Мэриға бір кіріп көрейікші дедік. Оның ішінде не бар екен, оны вообще ойнап көрмегенмін ғой мен. Сөйтіп іздедік, іздедік те, ішінен футбол алаңы деген бір таңдап көрдік, өйткені қатты өзім футболға қатысатын болғандықтан, ойбай, айналысатын, жақсы көретін болғандықтан, соны таңдадық та, пычық етіп басып, соны ойнап бастадық. Тринг дейді де, қазір басталады. Е, кірсек, ішіне қой, шошқа, сиыр, бәрі жүр ғой мына жерде, жануар не бар. Осыны алып, бисмиллах деп бастап көрейік дедік те, керекті нәрселерімді тық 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 етіп таңдап алдым. Ал, достар, енді міне, мені қолдау ретінде мынаны таңдап боламын дегенше, маған арнаға жазылып, комментарий жазып, лайк басып кетіңіздер. Өте қуанып қалатын едім кәдімгідей прям. Ал, бастадық. Тік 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 деп бастаймыз да, осылай, осылай жапсаймыз. Е, мынаны тез тез істеген енді, тез тез Ютубқа салу үшін. Енді мынаны тік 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 етіп, скоростын көбейттім мына видеоның. Солай, сіздер де мынаны жасап көріңіздер, өте қызық екен, кәдімгідей маған ұнады. Мына жерін қате қылып қойыппын, сосын мынаны кесіп тастап, үстіне тық тық екіне қойып жібердім. Ал қарай көріңіздер, музыка қосып жіберейін, иә. Мына бір жерде түн болып қала береді. Сөйттім де, настройкаға кірдім де, тек күндіз болатын функцияны қосып қойдым. Сонымен мына душе ойнадық, бүкіл шулап кетті мына жерде. Енді болдым ғой деймін. Сөйтсем, мына жерде ана бір үлкен өрмекші келеді, маған қарай келеді ғой. Мен деген қорқып, одан андай өмірде қорқамын да, и қатты қорқамын да ойынның ішінде де, короче, тем более дәу, жестко қорықтым да, жоғарыға ұшып кеттім. Өйстіп жоғарыда жүрдім. Ана кетемін дегенше, әлі бітпеген жерлер бар еді да, ішіне кіріп бірдеме бітіруім керек еді. Көрейін десем, мына кетпей қойды ғой, мына жалмауыз. Кетші, жалмауыз, е, номеріңді айт десең, иә. Сол, сонымен мынаның артынан қуып қуып жүрмін, кете ма, кетпейді ғой. Е, аналар не бар менің үйімде деймін да, бар кетсе, басқа жаққа жүрсе деп, кетіре алмадым. Ақыры үйдің айналасын, үйіме қарап, осылай тамсанып жүрдім. Мына нәрсені бір видеодан көріп алғанмын ғой, мына істеп көрейін десем, істелмейді ғой. Е, рельс екен ғой анау, рельс, тілім де келмейді ғой. Мынаны істеп, қанша істеп көрейін дедім. Мына жоғарыға шығаратын ғой, короче, екінші этажға шығару керек еді негізі. Сөйтті да, сосын ананы істеп көрдім, мынасы болмады. Болмағансын қойшы дедім де, ұшып көрейін дедім одан қайта. Сонда да қайтпайынан қойып көремін ғой, короче. Сөйтіп ақыры ұштым осылай. Өйтіп ұшсам, екінші этаждан да асып кеткен екенмін. Сөйтіп сәл түстім да, осы жерден, міне, осы жерге тік кетіп бардым да, мына жақтың видін айтсаңшы енді, осылай отырасың ғой, короче. Сонымен, салған үйім осы болды. Сіздермен бірге болған Майнкрафт ойын каналы. Каналға тіркеліп кетіңіздер, достар. Алдын ала рахмет.